Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып болыңыздар. Қарағанды облысында ауыл шаруашылығына биылғы жылы 6 миллиардқа жуық қаржы бөлінді, алайда ауыл шаруашылық өнімдері бағасының төмендеуі шаруа қожалықтарында алаңдатып отыр. Бүгін дәрігерлердің кәсіби мерекесіне орай аймақ басшылығы жедел жәрдем қызметкерлеріне 37 көліктің кілтін табыс етті. Облысымыздың дарынды мектеп бітіруші түлектері облыс әкімімен кездесті. Қарағанды облысында ауыл шаруашылығына биылғы жылы 6 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Бұл қаражат егін, мал шаруашылығын өркендетуге жұмсалмақ. Бүгінгі таңда ауыл шаруашылығында жетістікпен қатар кемшілікте жетерлік. Атап айтқанда, ғылыми зерттеу жұмыстары баяу жүргізілуде, тиімді заманауи тәжірибелер қолданыста мүлдем аз. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы өнімдері бағасының төмендеуі шаруа қожалықтарында алаңдатып отыр. Бүгінде шаруа қожалықтарының ет өнімдері өтпей, құны арзандағанмен делдалдардың кесірінен базарда жоғары бағаға сатылады. Оған қоса ресей тауарларының құнсыздануы да көп шаруашылыққа әсер етуде. Отандық табиғи сүт өнімдерін өндіруде инновациялық технология қолданысқа енгізілмеген. Биылғы жылы қыс аяғы созылып, жем шөптің жетіспеушілігі де шаруаларға үлкен қиындық туғызды. Мал өнімдерін шетелге экспорттау әзірге тек ресейге ғана жоспарлануда. Ал мамандардың пікірінше, мал шаруашылығын қолдауға биылғы жылы 3,5 миллиард теңге бөлінген. Бұқар жырау ауданында бордақылау алаңы шілде айында қолданысқа берілмек. Төрт түліктің тұқымын асылдандыруға мемлекеттен арнай көмекте көрсетілуде. Ірі қара мал сатып алсаң 154 мың теңге төлейді. Ресей Федерациясынан ірі қара мал сатып әкелсең 118 мың теңге төлейді. Бір бас асыл тұқымды қой сатып алсаң 8 мың теңге шығынын ақтайды. 2015 жылы аймағымызда егін шаруашылығына 2 миллиард 133 миллион теңге бөлінген. 8 мың гектарға картоп, 1300 гектарға көкөніс, 680 гектар көлемінде дәнді дақылдар егілді. Егістікпен айналысатын шаруаларға 83 теңгеден 17 мың тонна дизельдік отын берілді. Тыңайтқыштарды және арамшөп пен шегірткеге қарсы дәрілерді себу жүзеге асырылуда. Қазақстанда еңбек етемін деген адамға жер жетеді. Алайда ел ішінде жұмыссыздық та белең алып келеді. Елімізде байтақ жерді оңтайлы пайдалану бағдарламасы жүйелі ізге түспеген. Өңірдегі жылыжайлар мен көкөніс сақтау қоймалары аз болғандықтан халықты жыл бойы арзан азық-түлікпен қамтамасыз ету мүмкін емес. Өткен жылдары ауа райының құбылмалы әсерін ескермегендіктен өңірдегі 5-6 гектар егістік алқабы қар астында қалды. Негізгі былтырғыдан алған сабақ бар. Биылғыдан бастап уже көп шаруашылықтар мен егінді бұрын тікелей оратын, биыл көбісі сол былтырғыдан сабақ алып, енді сыбалға шауып, сонсоң барып жинайтын уақыт, уже 16 күндей уақыт тұтатындай жұмыстармен айналысуға қазірден бастап шаруашылықтар кірісіп жатыр. Бүгінде Жезқазған аймағындағы түз дағысы мен төрт түліктің себепсіз қырылып, оның ауруының анықталмауы да ауыл халқын әбігерге салуда. Кеңес үкіметі кезінде қала мен ауылды асырап отырған шаруашылық кеңшарлары таратылды. Нәтижесінде ауыл шаруашылық өнімдерін өндіру төмендеп кетті. Енді ауылды өркендетуге қанша жерден күш салғанмен, сауда орындарын арзан отандық азық-түлікпен толтыру өзекті мәселеге айналып отыр. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді шаһарымыздың тұрғындары жедел жәрдем қызметкерлерін көп күтпейтін болады. Бүгін дәрігерлердің кәсіби мерекесіне орай аймақ басшылығы алғашқы көмек көрсетушілерге 37 көліктің кілтін табыс етті. 2015 жылы ғана зауыт конвейерінен шыққан жаңа темір тұлпарлар барлық қажеттіліктермен жабдықталған. Жедел жәрдем қызметкерлерінің қуанышымен біздің арнамыздың тілшілері бөлісіп қайтты. Зәрубай Сағынтаев бірнеше жыл бойы облыстық жедел жәрдем станциясында гараж бастығы қызметін атқарады. Жаңа көліктерді қарап шыққан ол темір тұлпардың барлық артықшылықтарын байқап үлгерді. Атап айтса, жедел жәрдем көлігі ретінде жасалған Газель бизнес жайлылығымен және қосымша қуаттылығымен ерекшеленеді, дейді ол. Келіп атқан жаңа көліктерде бизнес модель бойынша келіп атыр. Жұмыс артылған, өте және барлық машиналарда гур дейді, ана рөлді жеңілдету механизмі бар. Және де барлық машине бір маркалы двигательменен, значит, 100 диаметрлік поршындармен жабдықталған, өте жөндеуге де ыңғайлы және ат күші көбейтілген. Жаңа көліктердің кілтін табыстау рәсіміне Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары қатысты. Ақ халаттыларды төл мерекесімен құттықтаған Асылбек Дүйсебаев жедел жәрдем қызметінің сапасы артатынына сенімділік білдірді. Бұл
көліктер ең жақсы медициналық құралдармен жабдықталған. Сондықтан өздеріңіздің білімдеріңізді пайдаланып, халыққа медициналық қызмет көрсету сапасын жоғары деңгейде сақтайланыз деп ойлаймыз. 37 жедел жәрдем көлігінің 10-ы реанимобиль болып табылады. Бұл ауыр жағдайдағы науқасқа жан сақтау шарасын жедел көрсетуге мүмкіндік береді. Бұдан бөлек облысымызда бұрын соңды болмаған қауіпті инфекция тасымалдаушыларды жеткізу, емдеу үшін мынадай арнайы капсулалы көлік қолданысқа берілді. Жаңа көліктер қосылғаннан кейін Қарағанды облыстық жедел жәрдем орталығы 100% көлікпен қамтылып толықты. Бұл бізге науқастарға дер кезінде жетіп, сапалы жылдам көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Осыған дейін облыстық жедел жәрдем орталығында 60 көлік болған көрінеді. Олардың қатарын бүгін 28 жаңа темір тұлпар толықтырады. Ал қалғандары Шахтинск, Саран, Жезқазған және Балқаш қалаларының дәрігерлеріне беріледі. Алмас Мұсабеков, Айдын Жаққан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздың дарынды мектеп бітіруші түлектері облыс әкімімен кездесті. Оқу жылының соңында өткізілетін дәстүрлі жиынға қатысу мәртебесі ғылым, спорт және мәдениет салаларында жетістікке жеткен үздік түлектерге берілді. Кездесуде Нұрмұхамбет Әбдібеков алтын белгі иегерлерін марапаттады. Түлектер үшін ең үздік көрсеткіш болып табылатын медальға биыл 109 оқушы қол жеткізді. Аймақ басшысымен кездесу құрметіне ие болған бұл түлектердің барлығы өз мектептерінің үздіктері. Ұлттық бірыңғай тестілеуде жоғарғы бал жинап, алтын белгіге лайықты екендіктерін дәлелдегендер. Облыс әкімімен кездесу еркін түрде өтті. Мектеп бітірушілер Нұрмұхамбет Қанапияұлына сұрақтарын қойып, өз жетістіктерімен бөлісті. Аймақ басшысы болса, бүгінгі білімді жастарға үлкен жауапкершілік жүктелетін тілге тиек етті. Мектепте өткен жылдар өте ыстық болады. Бірақ та мектепте қандай білім алып, қандай тәрбие алып, алдына қандай мақсат қойғанына байланысты адам баласына сол болашақта соған байланысты болады. Өйткені өмірдің негізінің көбісі сол мектепте басталады, мектепте қаланады. Биылғы оқу жылында 7493 түлек мектепті аяқтады. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша орташа бал 79.6-ны құрады. Осы нәтижесінде Қарағанды облысы білім сапасы бойынша республикада үздік бестіктің қатарына енді. Облыстан ең жоғарғы 125 балл жинаған оқушы шықпаса да, үш түлегіміз 123 баллға қол жеткізді. Ұлттық бірыңғай тестілеуде жоғары балл жинауымыз бұл алдымен білікті ұстаздарымыздың еңбегі. Бұл біздің алғашқы жеңісіміз. Осыған қол жеткізу үшін ата-аналарымыздың қолдауы маңызды болды. Артылған сенімді ақтап шықтық деп ойлаймын. Жиын барысында Нұрмұхамбет Әбдібеков 48 оқушыға жас дара медалін тапсырды. Алғаш рет тағайындалып отырған құрмет белгісін иеленгендердің қатарында әртүрлі ғылым саласы мен мәдениет, өнер, спортта үздік атанған дарынды балалар болды. Олар аймақ басшысымен кездесу барысында ғылыми жұмыстарын айтты, алдағы жоспарларымен бөлісті, тіпті өнерлілері дәстүрлі ән де шырқап берді. Бұдан кейін аймақ басшысы орта білімді үздік аяқтап, ұлттық бірыңғай тестілеуде білімдерін дәлелдеп шыққан алтын белгі иегерлерін марапаттады. Биыл облыс бойынша бұл көрсеткішке қол жеткізген оқушылардың саны 109. Солардың бірі Дарын мектебінің түлегі Гүлфия Әмірханова. Жаратылыстану бағыты бойынша бірнеше халықаралық жарыстардың жеңімпазы атанған Гүлфия болашақта тіс дәрігері болуды армандайды. Ұлттық бірыңғай тестілеуде 120 балл жинаған ол бүгін алтын белгі иегері атанды. Әрине, әрбір түлек оны сезінген деп ойлаймын, өйткені ата-ананың үмітін ақтау, мектептің үмітін ақтау деген әр балада өзінің сезімінде болады. Сондықтан ол кішкене ауыртпалық тудырды, бірақ өзіме сенімді болғандықтан өзім ақтап шықтым деп ойлаймын. Облысымыздың дарынды жастарымен кездесу жыл сайын өтілетін дәстүрлі шара. Мұндай кездесулерде оқу жылының қорытындысы шығарылып, жеткен жетістіктер айтылады. Басқосу соңында әдеттегідей мектеп бітірушілер аймақ басшысымен естелік суретке түсті. Алмас Мұсабеков, Айдын Жаққан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен.
Галвин. А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жол жөндеу жұмыстарына тексеріс жүргізді. 10 жыл бойы жөндеу көрмеген Попов және Старогорнецкая көшелеріне биыл орташа жол жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін бюджеттен биыл 90 миллион теңге бөлінген. Мердігер компания өкілдері жөндеу жұмыстарына 2 жылға кепілдік беріп отыр. Попов және Старогорнецкая көшелерінің жөндеу жұмыстары басталып та кеткен. Жұмыс қызу қарқынмен жүріп жатыр. 15-ші магистраль мен 49-ші маршрутқа дейінгі көлік жолының қозғалысы 22-ші маусымда толық жабылады. Әзірге жүргізушілер жол қозғалысы шектелгендіктен Саран тас жолы мен 49-ші магистраль арқылы айналып өтуде. Аталмыш учаскеде көлік жолдарына арналған шұңқырлар жамау және тегістеуге байланысты орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жер қыртысын қайта қалпына келтіреміз. Қалыңдығы 5-6 сантиметр болатын екі қабатты асфальтты бетонды жауын саламыз. Бөкетов көшесі қаламыздағы орташа жол жөндеу жұмыстарына іліккен көшелердің бірі. Кеншілер даңғылы мен Мұқанов көшесіне дейінгі жол бөлігін жөндеуге 2,5 ай уақыт жұмсалмақ. Билік өкілдері бұл жөндеу жұмыстарын да назардан тыс қалдырмады. Ағымдағы жылы қаламызда 18 көше жолы орташа жол жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Жөндеу жұмыстарының құрамына жолдың беткі қабат жабындысын айырбастау, жол жиегіне бордюрлерді орнату және жолдардағы басқа да ақауларды жөндеу кіреді. Бұл жұмыстардың барлығына 2,5 миллиард теңге бөлініп отыр. Жөндеу жұмыстарының тізімінде қарастырылмаған қаламыздағы басқа да көше жолдарында орташа жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Яғни жолдың тек асфальтты бетонды жабындысы ғана ауыстырылып, шұңқырлар жамылады. Сонымен қатар бұл жолдарға да мердігерлер 2 жылға кепілдік береді. Егер де осы уақыт ішінде аталмыш жөндеу жұмыстарынан кейін жол жарамсыз болса, тапсырыс берушілер сотқа шағымдана алады. Айта кету керек, Бөкетов көшесінің жолын жөндеу үшін бюджеттен 139 миллион 563 мың теңге бөлінген. Осыған байланысты көшедегі жол көлік қозғалысы 20-ші маусымда толықтай тоқтатылады. Айналма жолдар Кеншілер даңғылы мен Республика және Тәттімбет көшелері арқылы жүзеге асырылмақ. Норма сауда орталығына барар жолдың аялдамасы да ұйымдастырылуда. Жөндеу жұмыстары кезінде көлік қозғалыстарының жол жүру кестелері бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланып тұрады. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Білім алу ешқашан кеш емес. Дәл осындай жарғымен бүгін Қарабас кентінің АК-159-да 17 бас бостандығынан айыру мекемесінде мерекелік кеш өтті. Жазасын өтеушілер орта мектепті бітіру жөнінде аттестаттарға ие болды. Жастары 30-дан асқан жандар қайтадан мектеп партасына отырып білім алып, бостандықта көрмеген жетістікке жетуде. Олардың ішіндегі ең үлкені бүгінде 40-қа таяп қалған. Түлектердің темір тордың әр жағындағы өмірлері және сабақ үлгерімдері жайлы толығырақ тілші бейне материалында. Бүгін АК-159-18 мекемесінің әкімшілік ғимаратында үлкен жиын. Бұл түрменің жанындағы мектеп бітірушілердің салтанатты рәсімі. Мұнда 64 сотталған азаматқа жалпы орта мектепті бітіргені жөнінде аттестат табысталды. Олардың ішінде ерекше көңіл күйімен көзге түскен Ахмет Молдажанов болды. Өз еркімен оқуға анталанып, қолына қалам ұстаған бұл адамның талпынысын мекеме басшылары да ерекше атап өтті. Негізгі қиындық тудыратын өз ана тілім дейді азамат, бірақ көз қорқақ ол батыр демекші Ахметтің болашақ жоспарлары да аз емес. Мерзімін өтеген соң бостандықта жеке кәсібін ашуды армандайды. Мен мектеп әкімшілігі мен ұстаздарға алғысымды білдіремін. Кезінде оқуымды бітіре алмасам да, осы кісілердің арқасында білімімді жетілдіріп, міне аттестатталдым. Жазамды өтеп шыққаннан кейін отбасыммен қауышқым келеді. Кішкентай қызым мен жұбайым бар. Келешекте өз кәсібімді ашсам деймін. Кешкі мектептің тағы бір түлегі Григорий Козлов небары 23 жаста. Жас жігіттің айтуынша білім алу үйренуге берілетін мүмкіндіктердің бәрінде қалт жібермеуге тырысады. Мектеппен қоса осы мекемедегі кәсіптік техникалық училищесін де бітірмек, мамандығы компьютер жөндеуші. Менің арманым тезірек жазамды өтеп шығу. Сол үшін бар күш жігерімді оқуға салдым. Тәртібімде жақсы. Бостандыққа шыққан соң оқуымды жалғастырғым келеді. Мемлекеттік үлгідегі аттестаттарды 64 түлек алды. Жазасын өтеушілерге аталмыш мекемеде білім алу үшін барлық жағдайлар жасалған. Жанаша жабдықталған 7 сынып бар. Әдістемелік оқулықтар да жеткілікті. Сабақ 2 ауысымда өткізіледі, күніне 5-6 пән оқытылады. Ұстаздарымыз да білікті дейді мектеп директоры Нұркелді Байделдин. Осы оқуды оқып, бізде қазір жақсы оқып жатқандар бар. Солардың іштегі біраз әрі қарай өз білімім дамытам, колледжге түсем, әрі қарай жоғарғы оқу білім орындарына барам дегендер бар, ондайлар бар.
Білім алумен қатар бұл мекемеде сұтталған азаматтар қатан тәртіп бойынша өмір сүреді. Оларға жатын бөлмелері, демалыс орны да бөлінген. Бір мезгіл теледидар көріп, әртүрлі шараларға қатысуларына да бар мүмкіндік жасалған. Әкімшіліктің айтуы бойынша түрмеде талантты жандар да жетерлік. Өздері өлең жазып, оларды айтатындар да аз емес. Жазасын өтеушілердің әңге қосатын тақырыбы ата-анасы, елі жұрты, бостандықтағы өмірі. Сотталғандардың әрбіреуінің арманы тезірек отбасымен қауышу. Ал темір тордың ішінде қамалғандардың тіршілігі еңбекпен тығыз байланысты десек қателеспеген болармыз. Мұнда олар тіпті гүлде өсіреді екен. Сонымен қатар әртүрлі мамандықтарға да бейімделеді. Мәселен, біреуі дәнекерлеуші болса, енді біреулері аспаздықты үйренеді. Мекеме басшыларының сөзінше, болашақта олар жазасын өтеушілердің арасында аспаздыққа арналған шоу да ұйымдастырмақ. Айым Амрина, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі таңда діни экстремизммен қалай күресуге болады? Болашаққа 100 қадам бағдарламасының халық арасында түсіндірме жұмыстары қалай жүргізілуде? Бұл туралы Сұрыптау станциясына қарасты нөмірі 16-шы өрт сөндіру бөлімінде өткен Нұр Отан партиясының ақпараттық тобының жұмыстарында айтылды. Шара аясында елбасының нұрлы жол бағдарламасы да түсіндіріліп өтті. 100 нақты қадам бұл жаһандық және ішкі сын қатерлерге жауап, және сонымен бір мезгілде жаңа тарихи жағдайларда ұлттың дамыған мемлекеттердің 30-дығына кіруі жөніндегі жоспары. 100 нақты қадам елімізге 2050 стратегиясын жүзеге асыру мен Қазақстан мемлекеттілігін нығайтуға, жолдан адаспауға, күрделі кезеңнен сенімді өтуге жағдай туғызбақ. Нұрлы жол бағдарлама бойынша октябрь ауданының бойынша бағдарлама бойынша 100 нақты қадам туралы, біздің президентіміздің айтқан өткізген саясаты туралы барлық жұмыскерлерге, жұмыссыз адамдарға ақпарат берілді. Алдағы уақытта бұндай жұмыстар арнайы жоспар бойынша жүргізіледі. Жиын барысында болашаққа 100 қадам бағдарламасының насихаттық жұмыстарымен қатар діни экстремизмнің қалай алдын алуға болады, мемлекетімізді, жастарды олардан қалай қорғау керектігі кеңінен талқыға салынды. Әлемнің басты дертіне айналған түрлі экстремизм ошағы діннің атын жамылған теріс пиғылдылардың қолындағы басты қаруларына айналған. Айта кету керек, бұндай шараларды біз 7-ші рет өткізіп отырмыз. Бұған дейін құқық қорғау органдарында алдыңғы күні өрт сөндіру қызметкерлерімен бүгінгі жеке құраммен түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Бұл діни экстремизмнің алдын алу үшін жүргізіліп жатқан шара. Азаматтарды қажетті ақпараттармен қамтамасыз ету секілді жұмыстар әлі жалғасын табады. Дін атын жамылғандардың басты көздейтіні ел ертеңі саналатын болашақ ұрпақ жастарды уысына түсірсе, сол ел біртіндеп лаңкестердің қолындағы ойыншыққа айналмақ. Сондықтан да ең бірінші кезекте біз өзіміз үшін емес, жастарымыз үшін алаңдауымыз керек. Түрлі секталық шырмауларға түсіп қалып, өз өмірлеріне өздері балта шауып жатқандар да аз емес. Ең алғаш бұл заң 1992 жылы қаңтар айында қабылданған болатын. Яғни тәуелсіздік алғаннан кейін бірер айдан соң діндер бостандығы туралы заң қабылданды. Алайда осы заң жобасы қабылданған соң 19 жылдан кейін діни ұйымдар мен миссионерлерге байланысты жаңа заң жобасы мақұлданды. Онда азаматтардың дінге деген көзқарастары мен құқықтары қорғалған. Бүгінгі таңда елімізде 3547 діни бірлестіктер бар. Олар 18 түрлі діни конфессия ұстанғандар. Дәл осы 18 діни конфессияның 15-і Қарағанды облысында орналасқан. Яғни біздің облысымыз ең үлкен діни ошақ болып отыр. Осы мәселеге байланысты қаламызда бүгінде 97-45-85 нөмірлі қызметтік желі іске қосылған. Егер де азаматтар өздері немесе жақындары экстремизм тудыратын жағдайлардан күдіктенсе, осы нөмірге қоңырау шалуға болады. Желі жүйелі түрде жұмыс істейді. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.